Конституцияда азаматтардың құқығы мен бостандығына айрықша назар аударылған. Бейбіт өмір сүру, халықаралық қатынастарды нығайту болып табылады. Қазір бізбен саяси сарапшы Айгерім Хасенқызы байланысқа шығуға дайын. Айгерім, қайырлы күн, мереке құтты болсын. Ата заңның маңыздылығы азаматтардың өмірін, тұрмысын жақсарту болып табылады ғой. Халықтың өмір сүруін жақсарту үшін қандай шараларды қолға алу қажет? Бірінші кезекте ол әрине заңдардың үстемдігін орнату және заңдардың сақталуына қамтамасыз жағдай жасау. Өйткені қоғамда әртүрлі процестер бар, әртүрлі адамдар өмір сүріп жатады. Ал олардың арасындағы өзара қарым-қатынасты реттейтін бірден бір құрал ол әрине заң. Кез келген мемлекет бірінші кезекте сол заңдардың іске асырылуын қамтамасыз ету керек. Екіншіден олардың осы заңдарды қабылдануына қатысуын қамтамасыз ету қажет. Өйткені ол заң тікелей адамдардың өмірін реттеу үшін бағытталған. Олардың қабылдануына тек қана бір белгілі бір топ қана араласып қоймау керек. Бірінші кезекте олар халықтың талқылауынан өту керек. Бізде Қазақстанда ол қалай іске асырылады? Ол әрине жергілікті атқарушы органдар арқылы, мәслихаттар арқылы, қоғамдық кеңестер арқылы іске асырылады. Осылайша бізде демократиялық принциптердің қандай да бір іске асырылу қамтамасыз етіледі. Өйткені қоғамда адамдар өздерін еркін сезіну керек, қандай да мүмкіндіктерге еркін қол жеткізе алу керек. Сонымен қатар адамдардың жаңағы қандай да бір ерекшеліктеріне, жынысына, ұлтына қатысты ешқандай да бір қудалау болмау керек. Оны да қамтамасыз ететін ол тікелей елде іске асырылып отырған заңдар. Біздің конституцияда адам құқығын қорғау жағына келгенде бұндай мәселелердің барлығы көтерілген және барлығы қағаз бетінде жазылған. Айгерім ханым, айтыңызшы, конституциялық сотқа тұрғындардан 7000-нен астам өтініш түскен, бұл нені білдіреді? Бірінші кезекте бұл халықтың конституциялық соттың қызметіне деген сенімді көрсетеді деп айтуға болады. Өйткені конституциялық соттың бірден бір қызметі бұл халықтың құқығын сақтауын қамтамасыз ету. Демек, халық олардың құқығын қорғауға, мүдделерін қамтамасыз етуге көмегін береді дегенге сенімнің артуын көрсетіп отыр. Сонымен қатар бізде халық тікелей өзінің құқығын қорғау үшін, өзінің қажеттіліктерін өтеу үшін осындай институтқа тікелей өтініш бере алатындығын түсінгендігін, оны көргендігін көріп отырмыз. Егер де ондай жаңағыдай өзінің құқығын қорғауға деген бір бастама болмаса, ол әрине институттың жұмыс жасауына сұрақ тудырар еді. Ал бұл көрсеткіш бұл институттың құрылғанына 2 жыл болған есептесек, жақсы деп айтуға болады. Халыққа конституцияны түсіндіретін курстар керек дейді мамандар. Сіз қалай ойлайсыз? Мен ойымша тек қана конституцияны түсіндіретін ғана емес, жалпы елімізде бар нормативтік құқықтық актілерді түсіндіретін курстардың болғаны жақсы. Өйткені заң жүзінен нақты білімі бар, нақты көзқарасы қалыптасқан адамдар әрқашан өзінің мүддесін, өзінің қажеттіліктерін өтеуге мүмкіндік алады. Сондықтан да біз тек қана конституциямен шектелмеуіміз керек. Өйткені негізі конституцияны бұл ең маңызды құжат болғаннан кейін әрбір азамат бір уақыт бөліп оқып алуы қажет. Ал басқа да түрлі заңдар бар, заңдар қабылданып жатыр. Солар жайында да білім беретін курстар болса, әрине бұл жақсы бастама. Айгерім, уақыт тауып сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Естеріңізге салайын, бізбен тікелей байланыста болған саяси сарапшы Айгерім Қасенқызы болатын.